Массасы 5 кг денеге көкжиек бағытымен күш түсіріп, оны орын ауыстырды. Егер үйкеліс коэффициенті 0,4 болса, онда денеге қандай үйкеліс күші әрекет етеді? Берілгені: масса бар 5 кг, үйкеліс коэффициенті бар 0,4, еркін түсу үдеуін 10 деп алайық, есептеуге ыңғайлы болу үшін. Табу керек үйкеліс күші. Талдау. Үйкеліс күшін табу үшін мюді n-ға көбейтеміз. Реакция күші бізде m көбейту g. Шешуі. Реакция күшін табамыз. 5 килограмм көбейтеміз 10 ньютон метр, бізде 50 ньютон шығады. Үйкеліс күшін іздейміз. 0,4 көбейтеміз 50-ге, 20 ньютон. Жауабы 20 ньютон.